Өзгеде тақырыптарға ойысақ, 29-шы қыркүйек дүниежүзілік жүрек күні. Бұл атаулы күн 2001 жылдан бастап дүниежүзілік жүрек федерациясының бастамасымен жүрек ауруларының қауіптілігін насихаттау мақсатында атап өтіледі. Осыған орай Павлодардағы кардиохирургиялық орталықтың дәрігері Ақерке Ғайдармен тілдестік. Ақерке Ғайдар қызы кардиология саласында 14 жылдан аса қызмет етеді. Бала күнімнен армандап қалаған мамандығым дейді. Отбасындағылар да осы медицина саласының тізгінін ұстаған. Сондықтан кейіпкеріміз жүрек қалауымен жүрек дәрігері атаныпты. Өзіме қатты ұнайды, науқастарды емдеген, ұнайды, олардың нәтижесін, емнің нәтижесін көріп, арғарта олардың қуанып, одан кейін өмір жастарын бірнеше жылға болсын, арғарта ұзарып, кейбір науқастарын осыдан бірнеше жыл өткеннен кейін көріп жатамыз, еске түсіріп, ой, сіз бізді емдеп едіңіз ғой, есіңізде ма деп айтып, алғыстарын айтып, науқастар келіп жатады, өте қуаныштымыз. Кейіпкеріміз осы уақыт ішінде таңдаған мамандығыма бірде-бір рет күмән келтірмегенін айтты. Осы бөлімшедегі 30-ға тарта науқастың жағдайын қадағалап, бақылау оның негізгі міндеті. Біздің отделение бөлімде әртүрлі науқастар түседі. Бұл жүректің жете коронарлық синдромы дейді. Осымен жете коронарлық синдром диагнозымен түскен науқастарымыз бар. Және де одан басқа жоспарлы түрде түседі науқастар. Жүректің созылмалы жетіспеушілігімен науқастар түседі, әртүрлі жүрек аритмиялары бар, науқастарымыз ем алады. Және де жүкті әйелдер, қосымша жүрек қантамыр аурулары бар, жүкті әйелдер ем алып емделеді. Жүрек өз кезегінде адамның мотор іспеттес органы, ал осы жұдырықтай жүректі емдейтін жандарда жүректі деуге болады. Самал Калия қызы Досымбек Токай, Ертіс